қазақ елінің қатысушысында және ұшындай төресінің қонақтарыменен бүйік істерімен біз негізге талқылыға тұрған тема ұсырапкершілік. Озы ғишық болса да байдан олы сөйлесін деп, гимін ақчасы деп болса, азыр ошол заманы олыдыр. Барыз жапатырман кіріш керек, ақсақалларыз той жиындыр айтыш керек, апаларыз айтыш керек, қыздарыз көшеді азырақ жүріш керек. Кешінде көшеге шықпаш керек. Қыздарға нала саласыңа да балдаға дәл айтсаңдар болбай ба? Қыздар бұзылып кетті дейсіздер да, ошын айтпашыңыз кеттер керек. Қыздар ілі күнөлі емес та балдар ілі бұзады ба ошын? Қарындаш, мен қыздар бұзылып кетті айтқан жоқ. Қыздарыз көшеде азырақ жүріш керек. Тура. Қыздарыз көшеде азырақ жүріш керек. Қыздарыңыз баяғы шамал болсын керектің басқа емін деп айтқан сөз бар. Емі ұшу, ЗАГС. ЗАГС мәселесіне тоқталсаңыз. ЗАГСқа 5000 сом деп салынған, жылқы сойылғанға 15000 сом деп, ұшында жоғалар істеп шығылған. 120 депутатқа қайрылды. Бізді қолдап бергіле. Мында шында ысырапкершілік бойынша, ЗАГС бойынша, басқа бойынша низам қолдабай қойды. Адамдың құқығын тебелегенменен барабар. Ушул жерде имандуулук жана эреже жетишпейт. Анткени биз таап атабыз, бирок кетириш маселесине келгенде биз туура эмес кетирип атабыз. Ошол бала, ушу бала азыр айтып аткандай эле, мына балдар барып иштеп атат. Ошо орустарда болобу, казактарда болобу, кыйналып ошо акчаны таап атат. Мунун же өзү тапты да. Ал болсо барып Россияда 10 жыл жүрдү, анан келип тапкан акчасын атасына энесине бербей, сен мени баккансың деп кел бир катынга берип атат. Мындай жери бар да баягы чоңдордун айтканын кыл, кылганын кылба депчи. В основном айтып атышат, тигиндей мындай кылды, мындай тигиндей кылды, сен деле ушундай кылбасаң болбойт эми депчи.